Әдеп әліппесі. Алланың бергеніне шүкірлік ету иманның ажырамас бөлігі. Жаратушы иеміз өзінің берген нығметтеріне, рызық несібелеріне қанағат ететін шүкіршіл құлдарын жақсы көреді. Сондай-ақ Алла Тағала өз пенделерін нығметтерге шүкірлік қылуға бұйырған. Бұл бағдарламамыз шүкірлік жайында болмақ. Шүкірлік ету әдебі. Бақара сүресінің 152-ші аятында «Мені естеріңе алыңдар, сонда мен де сендерді есіме аламын. Маған шүкірлік етіңдер, шүкірсіздік қылмаңдар» делінген. Ендеше жаратқанның берген өміріне, денсаулығына, материалдық және рухани байлықтарына алғыс білдіріп, лайықты түрде шүкірлік қылу әрбір пенденің міндеті. Әлемдердің Раббысы болған Алла Тағала бізге қандай ұлық нығметтерді беріп отыр? Міне, тоқшылық болсын, деніміздің сау болуының өзі, мысалы, көзіміздің көруі, құлағымыздың естуі, ешкімге жағдай мұқтаж болмай, барлық қажеттіліктерімізді өз денсаулығымызбен атқаруымыздың өзі үлкен бір нығмет, үлкен бір жақсылық. Бұл нәрсенің барлығын, яғни адам баласы Алла Тағалаға шүкіршілік айтумен жаңдай айту керек. Ал енді Алла Тағала Құран Кәрімде айтады, адамдар дейді, біздердің беріп жатқан нығметтерімізді санаса дейді, оның санына еш уақытта жете алмайды дейді. Алла субханаһу ва тағала Құран-ы Кәрімде астағузу билла ва ин тауду ниъматаллахи ла тухсуха. Алла Тағаланың яғни сендерге берген нығметтерін санайтын болсаңдар, онда сандарың жетпейді дейді. Яғни Алла Тағала біздерге берген нығметтері аса көп екендігін айтады. Тіпті оларды санауға мүмкін еместігін. Енді Алла Тағаланың нығметтері өте көп. Бұл адам баласын өзінің жаратылған жаратылысында, өзінің денесінде көптеген нығметтері бар. Немесе мынау жаңа кауният дейді, айналамыздағы жаратылған таулар, өзендер, бізде жаңағы жаратылыстардың ішінде нығметтері өте көп. Алхамдулиллахи Роббил аламин дейді. Яғни барлық мақтау әлемдерді жаратқан Алла Тағалаға, барлық мақтау алғыстар Алла Тағалаға болсын деп шүкіршілік сөзімен бастап отыр. Ан көреміз. Екінші Бақара сүресінде айтады: «Фаскуруни азкуркум вашкурули ва ла такфурун» дейді. Маған шүкіршілік етіңдер, маған күпірлік етпеңдер, маған зікір етіңдер деген аяты бар. Яғни Алла Тағалаға біз шүкіршілік ету біздің міндетіміз, пенделік міндетіміз, борышымыз болып табылады. Шүкір мен қанағат егіз ұғым. Ал тілдік тұрғыдан алғанда шүкірлік Алланың бергеніне рахметін білдіру, алғыс айту деген мағынаны білдіреді. Шүкіршілік ету бұл Алла Тағаланың бізге берген сансыз нығметтеріне өзіміздің алғысымызды білдіру. Алла Тағала бізге берген рызық несібелеріне, денсаулығына, барлығына шүкіршілік ету біздің пенделік міндетіміз. Шүкір дегеніміз бұл ризалықты білдіру. Жаңағы кез келген бір жақсылықты істегеннен кейін оның артынан жаңағы мысалға сізге бір адам жақсылық істейтін болса, кез келген адам бір сізге жақсылық істейтін болса, сіз оған рахмет деп қайтарасыз ғой. Міне сол секілді Алла субханаһу ва тағала біздерге берген осындай нығметтеріне біз шүкір етіп қайтаруымыз керек. Алла Тағала Құран Кәрімде айтады, мұсылмандардың бұл шүкір, бұл мұсылмандардың бір сипатының бірі. Алла Тағала Құран Кәрімде айтады: «Әллазина йутъимуна таама аля хуббихи мискина ва йатима ва асира». «Иннама нутъимукум ливаджихилла, ла нуриду минкум джазаа ва ла шукура». Сонда има Аллаға иман келтіргендер, жаңағы өздеріне ұнамды бола тұра, яғни өздері мұқтаж бола тұра, өзгелерге жаңағы міскіндерді, жетім жесірлерді тамақтандырады дейді. Кім үшін? Яғни Алла разылығы үшін. Бірақ әсте сіздерден ешқандай рахмет шүкір қаламаймыз дейді. Яғни Алла субханаһу тағала біздерге бір нығмет берген кезде біз Алла субханаһу тағалаға шүкір етуіміз керек екен. Шүкіршілік мәселесі үлкен нәрсе. Бұл мұсылман баласы Алла Тағаланың берген нығметтеріне, жақсылықтарына рахмет айту деген сөзі мағынаға келеді. Ал енді шүкіршілікті айту ол Алла Тағалаға әрбір мұсылман адамға міндет болып есептеледі. Алла Тағала Құран Кәрімде «Фазкуруни азкуркум вашкурули ва ла такфурун» дейді. Сендер мені еске алыңдар, мен сендерді еске аламын дейді. Сендер және маған шүкіршілік қылыңдар және кәпір болмаңдар дейді Алла Тағала. Күпірлік келтірмеңдер дейді енді міне. Яғни біз енді Алла Тағаланың осы берген жақсылықтарын, нығметтеріне көп шүкіршілікті айтуымыз керек, рахметімізді айтуымыз керек деген сияқты міне. Енді мысалы бір адамға жұмыс істеп берген кезде ол адам жаңа жұмыс істеп берген адамға рахметін айтады мысалы. Құлшылық қылу.
намаз, ораза сынды құлшылықтарды жасау арқылы Алланың берген денсаулығына шүкірлік еткен болсақ, садақа және зекет сияқты құлшылықтарға көңіл бөлу арқылы Алла Тағаланың нәсіп еткен ризық несібелеріне шүкірлік қылған болып саналады екенбіз. Алла Тағала біздің осы елімізге, жерімізге, отанымызға үлкен жақсылықтар берген. Ал енді осы жақсылықтардың бірі осы елімізде біз мешіттерге еркін баруымыздың өзі, еркін сәжде жасауымыздың өзі, еркін жаңдай құлшылық қылып, ораза ұстауымыздың өзі, осы нәрсенің барлығы үлкен бір нығмет деп есептеледі. Және Алла Тағала біздерді сол нығметтердің ішіндегі жаратылыстардың ішінде жаңдай осы адам болып жаратқандығы, адамдардың ішіндегі мұсылман болып жаратқандығы соның өзі үлкен бір нығмет болып есептеледі екен, қараңыздар мына. Ал енді жаңдай адам баласы осы нығметтерге көп шүкіршілік айту керек, Алла Тағалаға жаңдай өз енді рахметін айту керек. Алла Тағала бізді жоқтан бар етіп жаратты. Біздің білмейтін кезімізде, анамыздың қарнында жатқан кезде қолымызды, аяғымызды осындай 12 мүшемізді сау етіп жаратқан үшін Алла Тағалаға біз шүкіршілігімізді арттыруымыз керек. Ол жайында Алла Тағала біздің Алла Тағала біздің шүкіршілігімізге мұқтаж емес. Біз керісінше Алла Тағалаға өзіміз шүкіршілік осы берген нығметтерге шүкіршілік етуіміз керек. Ол жайында Құран Кәрімде айтады: "Уаман шакара ли нафси ва ман кафара фа инна Аллаха ганиюн карим" дейді. Кім шүкіршілік ететін болса, ол өзі үшін шүкіршілік еткен болады. Ал кім күпірлік ететін болса, әрине Алла Тағала бай, өте жомарт дейді. Яғни біз шүкіршілігіміз тек қана өзіміз үшін, яғни өзіміз жоқтан бар еткен Алла Тағалаға шүкіршілігімізді, алғысымызды білдіруіміз керек. Хадистерде айтылғандай, күнәләрі әу баста кешіріліп қойған пайғамбарымыздың өзі саллаллаху алейхи ва саллям түнде оқылатын ерікті намаздарға тұрып, аяқтары іскенше құлшылық қылатын болған. Мұны байқаған сахабалар: "Уа Расулалла, өзіңді бұлай қинамасаңызшы, Алла Тағала сіздің күнәларыңызды жарылқап қойған ғой" деп ескерткенде, ол кісі "Шүкірлік етушілерден болмаймын ба" деп жауап берген. Ибрахим сүресінің 7-ші аятында Алла Тағала айтады: "Астағфируллах. Ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби ла шадид" дейді. Садақаллаһу азим. Сендер маған шүкіршілік қылсаңдар дейді, мен сендерге арттырып беремін дейді. Нығметімді жақсылық арттырып беремін дейді Алла Тағала мына. Күпірлік қылатын болсаңдар егер, яғни менің азабым тым қатты дейді, қараңыздар мына. Ал енді бұл жердегі аяттан біз түсінетін нәрсеміз, Алла Тағала біздерге көп ұлық нығметтер, жақсылықтарды беріп жатыр мына. Деніміздің сау болғанда жаңағыдай мына еркін құлшылық қылатында біз енді жаңағыдай осы адам баласы мына өмірге не үшін келгендігін біліп, жаңағыдай соны себебін білу керек. Не үшін келгендігін біліп, соған жаңағыдай әрекетін жасап, құлшылығын жасап, өзінің жаңағыдай мына өмірдегі пенделік ақысын, міндетін біліп, құлшылығын жасау керек екен, қараңыздар мына. Ал енді сол міндеттердің бірі және осы шүкіршілік. Егер бұл жердегі Алла Тағала осы аяттан түсінетін нәрсеміз, біз адамдарға сондай жақсылықтарды береміз дейді, нығметтерді береміз дейді, жақсылықтарды береміз, тоқшылықтарды береміз дейді. Адамдар біздердің осы берген нығметтеріміздің қадірін түсінбей, шүкіршілік қылмаса, сол қадірін түсінбесе, нығметке күпірлік жасайтын болса дейді, яғни біз сол жақсылықтарды аламыз да олардың бастарына әртүрлі қиыншылықтарды жібереміз деп түсінуге болады осы аятты, қараңыздар мына. Адам баласы егер де Алла субхана тағаланың берген нығметтеріне шүкір етпейтін болса, бұл күпірлік етумен тең болып қалады екен. Яғни басымызға түскен кейбір сынақтар, кейбір қиыншылықтар келген кезде Аллаға шүкір етуіміз керек. Аллаға шүкір ететін болсақ, онда Алла Тағала бізге жаңа үсті-үстіне қосып береміз дейді. Мысалға басымызға кейбір кезде жаңа кедейлік, басқа да бір жоқшылық, сонда қиындық тұстар келіп қалады. Біз жаңағы осындай бір қиындықтар келгені, яғни біз егер де Аллаға шүкір ететін болсақ, онда Алла субхана тағала біздерге ризықтарымызды арттырып, яғни сол қиындықтардан шығып кетуге жаңағы жеңілдік береді иншалла. Қай кезде болса да шүкіршілік етіп жүруіміз керек. Өйткені біздің осы тірі жүрген күніміздің өзі шүкіршілік. Әр бір атқан таңымызға шүкіршілік етуіміз керек. Өйткені аман есен бізді Алла тағала қайтадан өзінің тағы да бір күніне қауыштырды деп өзіміз шүкіршілігімізді күннен күнге арттырып жүруіміз керек. Әр жүрген кезімізде де мысалға жаңа айтқан Фатиха сүресінің басындағы альхамдулиллахи роббил аламин деген Алла тағалаға шүкіршілік, бұл тілмен айтылатын шүкіршілік. Яғни әр қашан біз әр намазымызда күнделікті әр рәкатында Фатиха сүресі, яғни Алла тағала шүкіршілігімізді айтып жүреміз. Бұның өзі біз Аллаһта, яғни Алла тағала бізді әрқашан шүкіршілік еткен құлдардың қатарынан қосын, шүкіршілігімізді арттырған құлдар болуымыз нәсіп етсін. Ризықтың молаюы.
Кім шүкіршіл болса, Алла Тағала оның несібесін кеңейтеді. Бұл жайында Құран Кәрімде: «Сонда Раббыларың, егер шүкіршіл етсеңдер, мен сендерге еселей түсемін. Ал шүкірсіздік қылсаңдар, расында менің азабым қатты», деп білдірген еді. Адам болған соң енді өмірде түрлі қиыншылықтар болады. Бұл жаңағы Аллаға шүкір ету арқылы осы қиыншылықтардың алдын алуға болады деп айтса болады. Өйткені Алла субхана тағала қандай халде болсақ та, жағдайда болса, Аллаға шүкір ететін болсақ, жаңағы ризығыңыздың аздығына шүкір ететін болсаңыз, онда Алла сізге қосып беремін деп тұр. Яғни бізде осы аяттарға иман етіп, яғни қай жаңағы жағдайымызға қарап шүкір ететін болсақ, онда бізге Алла қосады екен. Ал егер де керісінше жаңағы өзіміздің жаңағы қиыншылықтарымызды адамдарға айтып, немесе адамдардан сұрап, қолымызды Алладан бірінші және адамдарға тәуекел етіп кететін болсақ, міне онда міндетті түрде біздің басымызға жаңа осындай қиыншылықтар келеді. Және әрбір қиыншылықты бұл Алла субхана тағала кетіреді, адамдар кетіре алмайды. Алла тағала енді Аллаға иман етіп, Алладан қорқып, умайяттақиллаха яжал лаху махража, кімде кім Аллаға иман етіп, Аллаға шүкір ететін болса, онда Алла тағала міндетті түрде ол адамға және қандай қиыншылық болмасын шығатын жер тауып береді. Енді осы тақырыпқа қатысты хадистерге назар аударсақ, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өз үмметтеріне нығметтерге шүкір етудің сырларын түсіндіріп өткен. Сухайб есімді сахабадан жеткен риуаятта Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям: «Мүминнің ісі неткен ғажап, шындығында оның барлық ісі қайырлы. Бұл мүминнен басқаға жазылмаған. Егер оның басында қуаныш болса, Аллаға шүкір етеді. Сонысына сауап сый алады. Егер оған жамандық төнсе, оған сабыр етеді. Онысына да сауап алады. Алланың мұсылманға жазған әрбір тағдыры қайырлы», деп айтқан. Егер шүкіршілік ететін болсаңдар, мен сіздердің ырзық несібелеріңді көбейтемін, дейді Алла тағала. Яғни бұл жерде шүкіршіліктен біз тағы да бір нететіміз, шүкіршілік еткен пенде тек қана өз шүкіршілік етті, болды емес, ол Алла тағала оның ары қарай несібесін, ырзығын жолын ашып қояды екен, яғни ырзығын кеңейтеді, молайтады. Яғни ары қарай жақсылықта болады. Ешқашан Алла тағалаға шүкіршілік еткен ешқашан қор болмайды. Жақсы ары өмірі де жақсы болады, ырзығы кеңейеді деген мағынада шүкір айтылады. Кезіндегі ата-бабаларымыз жаңдай осы тыныштықты, осындай Алла тағала еркін құлшылық қылатын осындай жақсы бір уақыттарды, тоқшылық уақыттарды армандап дұға қылып Алладан сұраған екен деп мен ойлаймын. Ол кісілер кезінде мына діннің жоқ кездерін, дін жоқ деген уақыттарды, сондай саясаттарды басынан кешірді. Мешіттерді жаңа шошқа қораға айналдырған уақыттарды басынан кешірді. Мынау коммунистік партиясында болған адамдар жаңағыдай өзінің туысқандары қайтыс болатын, жаназасын тұрмаған уақыттар болған адамдар айт намаздарын жаңағыдай осы тоғайларға түсіп қамыстардың арасында жаңағыдай тығылып оқыған уақыттар болған. Былайша айтқан уақытта мынау Алла тағалаға еркін құлшылық қылатын уақыт болмаған, Құдайға құл болғандығы үшін олар айыпталған сондай уақыттар болды. Ал енді Алла сол кісілердің жаңағыдай дұғалары қабыл болып, Алла тағала біздердің осы жасап жатқан замандарымызға осы жақсылықтарды, нығметтерді Алла тағала біздерге берді. Біз енді осы нығметтерге түсініп, соған біз көп Алла тағалаға жаңағыдай шүкіршілігімізді айтып, сәждеге мына уақытта еркін құлшылық қылатын уақытта сәждеге басымызды қойып, көп шүкіршілігімізді айтатын уақытта біз өмір сүріп жатырмыз міне. Ал енді әлде де Алланың берген нығметтері өте көп. Иә, жаңағыдай міне ол бірақ жаңағыдай адам баласы осы Алланың берген нығметтерінің қадірін түсінбесе, біздер бұл нығметтен айырылып қалу қаупіміз бар да, Алла тағала ондайдан сақтаған болсын енді. Шүкірлік мәселесінде біз мән беру керек болған бір жайт бар. Яғни кез келген нығмет пенденің Алла тағалаға жақындауына сеп болады. Керісінше жағдайда ол үшін қайғы мен бәле болып жабысуы мүмкін. Ал шүкіршілік барлық нығметтердің қорғаны және пендеге өзге де нығметтерді шақырушы. Али ибн Абу Талиб радиаллаху анху: «Шүкірлік етпейінше пендеге Алла тарапынан кеңшілік жасалмайды» деген. Алла тағала баршамызды нығметтерінің шүкірін жасаушы, өзінің мейірім шапағатымен рахмына бөлінген пенделерінен етіп, сүйікті құлдары үшін дайындап қойған ұлы нығметтерін нәсіп етсін деп тілейміз.